Ақтауда нөсер жауының салдарынан үйлердің шатыры шыдас бермей, пәтерлер мен дәліздерге су кетіп, көпшілік әлекке қалды. 17-ші шағын аудандағы Мерет тұрғын үйіндегілер аталмыш проблемамен күресіп келе жатқанымызға бірнеше жыл болды деп шағымдарын айтты. Жоғарыда дәліздің ішімен шарылдап аққан жаңбырдың суы тіршілікке кері әсерін тигізіп, барлығын тасталқан еткен. Сылбыр жауынан жиналған ылғал мына бір үйдің шатырынан төмен қарай төгіліп, көп қабатты үйдің тұрғындарын біраз әбігерге салған. Шағым айтушылардың сөзіне сенсек, бұл мәселе осымен 4-ші жылға жалғасып бара жатыр екен. Үй жоғарғы санатқа жатады. Кешегі табиғаттың тосын мінезіне төтеп бере алмаған үйдің шатырынан аққан су дәліз бен жедел сатыға өтіп, паркинг пен қоймаларды да тасталқан еткен. Жаңбыр жауғанда осы жылда су кетеді, подвалға кетеді, паркингтен кетеді, крышадан су ағады. Жылда жаңбыр жауғанда көретін неміз өзіміздің домдардың. Осы лифтті айып тастайды, шахта су кіргесін. Үлкен кісілерге қиын. Су ағарларды реттеп берсе, алдыңғы жаңбыр жауғанда осы түнімен жүрдік өзіміз. Жолды өзіміз бітедік суды, ағып жатқан суды. Соны тоқтаттық суын. Шахтаны кептіретін енді өзіміз алып келдік. Тұрғындар болып жинап алып келді. 44 тұрғындар өздері алып келді. Қарайған затымыз суға кетіп шіріп жатыр. Оған ешқандай доступ та жоқ. Ең болмаса подъезд жақтан кіретін есікке дейін кіртеп тастап отыр. Есігін ашып бір вентиляция жасап оны күйу керек қой. Ол кеппесе ана бәрі деген шіриді ертең. Алғалы тоқ жүйесіне жетпеген. Әйтпесе соңы қайғылы жағдайға ұласып кетуі әбден мүмкін еді дейді мұңын шаққан ағайындар. Көпшілік мүлік иелер кооперативінің жұмысына көңілдері толмайтындарын да айтып қалды. Осы болған жағдайдың барлығына жауапты мекеме кінәлі дейді олар. Маған түсетін қаражат бұл текущий. Текущий деген бұл күнделікті жігіттің атқылатын жұмысына ғана кетеді. Ал накопительнінің бұндай ремонтқа ақша өте жетпейді, потому что бұл өте үлкен қаражат қарастырылған. Ең бірінші проблема бұл АТП, бізге АТП-ны дұрыстап жөндеп тапсырса деймін, себебі кейбір насостар жұмыстан шыққан. Бір домда үш резервуар болса, оның екеуі жұмыстан істен шыққан, асты тесілген, төбенінде жөндеп питьевой судың насоста ақаулары бар. Бізге соның барлығын дұрыстап тапсырса, біз қабылдап алуға дайынбыз. Қазір мұндағы мүлік иелері бірлестігімен мердігер компания өзара соттасып жатыр. Ал тұрғындар өздері қаражат жинап, ақауларды жою үшін сан мәрте жұмысшыларды жалдап әрекет еткен. Сот шешімі шықпаса, аталмыш үйдегі мәселе осылай жалғаса беретінге ұқсайды. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.